Еріктілер табиғи апат кезінде тынбай еңбек етуді жалғастыруда. Бүгін бір тобы Мағжан Жұмабаев көшесінде орналасқан су жаңа жатақханаға келді. Қос баласы бар мұндағы жалғыз басты ана су тасқыны кезінде ешбір затын алып үлгермеген екен. Былғары зауыты кентінің тұрғыны волонтерлер бұған дейін түсіндіру жұмыстарын жүргізген кезде өз өтінішін білдіріпті. Бүгін азаматшаға киім кешек, тұрмысқа керекті заттар мен азық-түлік әкелінді. Бүгінгі күні біздің ұжым осы жатақханаға орналастырылған халыққа түсіндірме жұмысы бойынша тағы да келіп отырмыз. Себебі бұл жағаға су басу басталғаннан бері жасалып жатқан дүние. Бүгін арнайы бір отбасы, мұқтаж отбасы, неге мұқтаж екенін осының алдында келгенде жазып алып кеткенбіз. Соның барлығын бүгін алып келіп отырмыз. Балаларына киім кешек, бір қабат киім кешегі, тамақтары дегендей. Және сонымен қатар түсіндірме жұмыстар жүреді. Кімге қандай көмек керек, кімнің қандай құжатты, қай өкілеттік органға тапсыру керектігі сияқты. Көбі түсіне бермейтін, көбі байыбына бара бермейтін жұмыстар жасалып жатыр біздің тарапымыздан.